Қазақстан Республикасы Әділет министрлігіне 2022 жыл басынан баслап, февраль айының 15-ші сәнісінше кем келіп түскен мүрәжәтлер хақында Қарғалпақстан Республикасы Әділет министрлігінің қанегесі толық мағлұмат береді. Әділік ұйымары өз жұмысын Өзбекстан Республикасы президентінің 2018 жылы 13 апрельдегі 36-66 салы қарарменен тасдиқланған Өзбекстан Республикасы әділік министрлігі хақындағы реже декарында әмелге асырады. Министрліктің декарғы уазипаларының бірі инсан құқықтарын қорғау физикалық һәм юридикалық шақсылардың мұражатларымен ісілісуден ібарат. Осы уазипаларды әмелге асыру мақсатында 2022 жыл январь айынан 2022 жыл 15 февраль сәнесіне шекем министрліктің инсан құқықтарын қорғау бөлімі һәм район қала әділік бөлімлеріне жәмі 676 мұражат келіп түсті. Келіп түскен мұражатлардың 512-сі тиісті тәртіпте көріп шығып шешілді. Шешілген мұражатлардың 420-сы қанатландырылған болса, 92-сіне құқы түсінік берілді. Жәмі 9 мұражат министрліктің уәкілігіне кірмегенлігі үшін тиісілігі бойынша тиісті болған шүркемелерге жіберілді. Мұражатларды үйреніп шығу нәтижесі бойынша 1 миллиард 443 миллион сомық 464 дау арзала тиісті мекемелерге 36 дана ұсыныс, 10 дана хакімшілік ұсыныслар кіргізілді. Қолданылған тәсір шаралары нәтижесінде 6 шахс интизами, 5 лауазымлы шахс хакімшілік жауапкершілікке тартылған болса, судларға кіргізілген дау арзалар бойынша 882 миллион сом һәм ұсыныстарға тикар 46 миллион сом пұқаралар пайдасына өндірілуі белгіленді. Бөлімге келіп түскен мұражатларды анализдейтұғын болсақ, 468 минет даулары бойынша, 25-і үй-жай һәм жер мәселесінде, 126-сы пенсия һәм напаха мәселесінде, біреуі социалық жәрдем, біреуі алимент, 3 мұражат өлім куәлігін алу, 1 шартнама, 12 басқа мәселелер һәм 8 коммунал мәселелерге туры келеді. Осы орында атап өтуіміз керек, министрлікке мұражатлар бұқаралардың тікелей өздері келу арқылы, сондай-ақ Қарғалпақ әділия ұз электрон поштасына жіберу арқылы, министрліктің сенім телефоны, яғни 1008 номеріне қоңырау ету арқылы, хәмде электрон тәрізде қабыл етіледі. Бұқараларымыздың мұражатларын қабыл ету үшін хамаларға қолайлық жарату мақсатында Telegram бот каналы іске түсірілген. Құрметті бұқаралар, мағлұмат үшін атап өтуіміз керек, мемлекеттік ұйым һәм шөлкемерге мұражатларды көріп шығу мәселелері физикалық һәм юридикалық шақсылардың мұражатлары хаққандағы Өзбекстан Республикасы Низамына тикар әмелге асырылады. Егер де сіздердің мұражатларыңыз мемлекеттік ұйым һәм шөлкемерге барған болса, ол мекемелерге тиісі болмаса, басқа мекемелерге 5 күндік мүддет ішінде жіберілуі керек. Мұражатлар мазмұнын шешуді талап ететін болса 15 күннің ішінде. Егер де қосымша үйренулерді талап ететін болса 1 айда. Егер басқа қосымша тексеру һәм үйренулерді талап ететін мұражатлар қосымша түрде 2 айға шекем ұзайтылуы мүмкін. Бұдан артық ұзайтыруға жол қойылмайды.